Алысым олды күндер желісі тағы бір сауда кешенімен толықты. Алматы облысы Іле ауданында ашылған жаңа дүкенге әсіресе тұрғындар қуануда. Түймебай елді мекенінің халқы енді алысқа сабылмай қажетті тауарлар мен азық-түлікті арзан бағада жақын маңнан алады. Жаңа дүкеннің лентасын ауыл ақсақалдар кесіп ақ батасын жаудырды. Еңселі ғимарат орналасқан смол кешені барлық жағынан тартымды. Дүкенге келген алғашқы сатып алушылар алғашқы әсерлерімен бөлісуде. Басқа дүкендерге қарағанда ерекше, әрине кішкене үлкейтіп жақсартып қойыпты. Қуаныштымыз біздің ауылды да осы Ащыбұлақ поселкесінде осындай үлкен магазин ашылғанына. Смол дүкендер желісі Қазақстанның 11 қаласында және ірі елді мекендерінде сәтті жұмыс істеп жатыр. Іле ауданында ашылған жаңа дүкен Қазақстан бойынша 51-ші. Ал дүкен әкімшілігіне әлеуметтік аз қамтылған тұрғындарға арнайы бұрыш ашу туралы қоғам өкілдерінен ұсыныс та түсті. Арзан бағасы менен күріч болса, май болса, ұн болса, қант болса, мынау продуктер төмен бағасы менен мынау елге бір уголок ашылса. Жаңа ашылған смол дүкенде жаз кезінде ең өтімді болатын мынадай жеміс-жидектер мен сусындар ең төмен бағада сатылады. Оған қоса дүкен ішінде дәл осындай науқанды қатарлар бар. Мұнда тауарлар 3 күннен 2 аптаға дейін ең арзан бағамен сатылады. Халықты қуанышқа бөлеп жұмысын сәтті бастаған смол дүкені елді мекендегі жұмыссыздықты жоюға да үлес қосуда. Бүгін ашылған сауда кешенінде 30 шақты адам еңбек етеді. Дүкен басшыларының басты мақсаты сапалы қызмет көрсету. Біздің мақсатымыз осы ауылдың тұрғындарына төмен бағамен биік сапалымен товар жеткізуге. Әрқашанда әр семьяда осындай товар болып тұрған деген мақсатымыз бар. Тұрмысқа ең қажетті тауарларды қолжетімді бағамен ұсынған дүкен басшылары алдағы уақытта да түрлі науқандар ұйымдастырып, баға саясатын өзгертпеуді көздейді. Сауда орны таңғы 9-дан түнгі 23:00-ге дейін жұмыс істейді. Жарас Ниязбек, Ринат Абулқайыров, Информбюро, Алматы облысы.